Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Осыдан тура бір жыл бұрын 9 тұрғыны үйіндінің астында қалып қойған Шахан елді мекенін өзге жұрты үрей құшағында отыр. Өйткені жойқын жарылыстан кейін қазандық орнатамыз деген шенеуніктердің серті әлі орындалмапты. Қарағанды облысында А гепатитіне шалдыққандардың саны 43-ке жетті. Аймағымыздың бас санитар дәрігері жасөспірімдер арасында сары аурудың таралу себебін инфекция тасымалдаушылардың тазалық талаптарын сақтамауымен түсіндіреді. Еврика тұрмыстық техника дүкені өткізген жаңа жылдық 7 таңға жайып атты акциядан қарағандылық тұрғын автокөлік ұтып алды. Өткен жылдың қараша айында бастау алған акция 28 қаңтар күні қорытындысын жасап, бағалы сыйлықтардың ұтысы ойнатылды. Осыдан тура бір жыл бұрын 9 тұрғыны үйіндінің астында қалған Шахан елді мекенін өзге жұрты үрей құшағында отыр. Өйткені жойқын жарылыстан кейін қазандық орнатамыз деген шенеуніктердің серті әлі орындалмапты. Жылыту қазандықтарын жаппай сыртқа шығаруға уәде еткен атқамінерлердің кесірінен елді мекендегі 100-ге жуық көпқабатты тұрғын үйдің халқы пәтерлерінде әлі шағын пеш жағып отыр. Үш бөлмелі пәтерге кіргелі бері жертөледен көмір тасып, пеш жағудан көз ашпаған Сұлушаш Нөкенова үйін электр құрылғымен жылытатын болған. Өйткені бір жыл бұрын тұрғын үйдегі жойқын жарылыстан кейін үрейіміз үдейе түсті дейді. Оның үстіне қыс басталмай тұрып, тапшы болған қара алтынға ақыры қолы да жетпеген екен. Естіп отырмыз, қорқамыз енді. Шағын пеш жағып, жандарын шүберекке түйіп отырған қараша халық шенеуніктердің сөзіне сенуден қалғандарын айтады. Әсіресе 9 адамды жазым еткен қайғылы оқиғадан кейін қазандыққа қосуды уәде еткен шенділерден қайран болмады деп қапалы. Енді жұрт жылу жүйесі реттелмесе бір күні күліміз көкке ұшама деп қорқады. 2014 жылы билік өкілдері қағаздарға қол қойдырып, жылыту қазандықтарын орнатамыз деген, әлі ештеңе істелінген жоқ. Жарылыс болған тұрғын үйдің кейпін бізде киеміз бе деп қорқамын. Ал елді елең еткізген тұрғын үйдегі жарылысқа қатысы бар деп сотталған басшыдан кейін іле тағайындалған су жаңа әкім шағын пештермен тағы 98 көп қабатты үйдің халқы отырғанын айтады. Дегенмен олардың орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылуы екі күнде шешілетін жағдай емес дейді. Пештер шығарылатын биыл проектно-сметалық документацияны котельнаға жасап бітеді. Биыл негізі жоспарлап отырмыз бастауға деді. Бірінші қазандықтың іргетасын әкім 42 айында қалаймыз деп тағы уәде берді. Дегенмен елді мекендегі тұрғын үйлердің орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылуы ақшаның бөлінуіне байланысты дейді. Ал 9 адамы үйінді астында қалып тағы бірнешеуі жарақаттанғаннан кейін Шахан ауылында тұрғын үйлердің жертөлесінен әзірге 20 қазандық қана сыртқа шығарылыпты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында А гепатитіне шалдыққандардың саны 43-ке жетті. Бұл жөнінде қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің басшысы Қайрат Қажыманұлы мәлімдеді. Аймағымыздың бас санитар дәрігері жасөспірімдер арасында сары аурудың таралу себебін инфекция тасымалдаушылардың тазалық талаптарын сақтамауымен түсіндіреді. Аталмыш мәселе облыс әкімдігінің аппарат кеңесінде талқыланды. 8 қаңтардан бастап Қарағанды облысында А гепатитін жұқтырғандар саны 43-ке жеткен. Аталмыш дертке шалдыққандарға екпе егілмегені анықталды. Естеріңізге салсақ, номер 58 орта мектебінде 3-90 басталысымен 70 сынып оқушысы өзін жайсыз сезінген. Дәрігерлер тексерісінен кейін сары ауруға шалдыққаны белгілі болды. Содан кейін тағы 8 оқушы ауруханаға түскен. Сондай-ақ Теміртау қаласындағы номер 5 мектептен де 3 оқушыны дәрігерлер бақылауға алды. Бүгінде осы мәселе облыс әкімдігінің ақпараттық кеңесінде талқыланды. Қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы белең алған вирустың себебін түсіндіріп өтті. Бұл жағдай мектептің сырттан келген тарапынан болуы ықтимал. Аймақтан тыс жерге шығып келген оқушы не болса да өзге де адамның тазалық сақтауының қорытындысы да осыған алып келеді. Нақтысы баланың тазалық сақтауына мүмкіндік болмауы зор зиянын тигізуде. Бұл жағдай санитарлық дәрігерлерге су мен тамақ өнімдерін сапасын, әсіресе білім беру және медициналық мекемелерде ауқымды сынақтан өткізуге мүмкіндік берді. Бүгінгі таңда денсаулық сақтау департаменті прокуратурадан көкеністерді тексеру үшін рұқсат күтуде. Сондай-ақ вакцинация мәселесі де назардан тыс қалмады.
вакцинация жүргізілуде. Қазірдің өзінде 177 адамға екпе егілді. Біз Алматы қаласынан вакцина күтіп отырмыз. Барша қала тұрғындарына жоспарлы түрде вакцинацияны жүргізу керек. Себебі алдыңғы жылы 60% қала тұрғындарына жетпеді. Осындай жағдай тағы орын алмау үшін бюджеттен ақша бөлінуі қажет. Білім беру бөлімі тарапынан да біршама тексерістер болды. Бүгінде мониторинг жүргізіп жатырмыз, және ата-аналардың қатысуымен жиналыстар өткіздік. Сондай-ақ барлық білім ошақтарына тазалық жағын мұқият тексеруді тапсырдық. Гепатит А жұқпалы вирусы шыққан мектептердің кабинеттері уақытша жабық. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов жағдайды бақылауға тапсырма берді. Дәрігерлердің айтуы бойынша А гепатитінің таралуы ауыздықталды, бірақ денсаулықты мұқият бақылауға кеңес береді. Дерттің алғашқы белгілерде дереу медициналық көмекке жүгіну қажет. Ал Қарағанды және Теміртау қалаларындағы мектептердегі карантин бірнеше аптаға созылады. Әжірқан Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мемлекеттік қызметтер көрсету мәселелері жөніндегі ведомствоаралық жұмыс тобы өткен жылы құрылып, аймақ бойынша 20-дан астам сұрақты қарастырып, 50-дей ұсыныс енгізген. Сондай-ақ департаментпен бірлесіп, құпия сатып алушы қызметі жасақталды. Мемлекеттік көрсетілетін қызметтердің сапасын бақылау мақсатында 18 аумақтың 15-ні мемлекеттік көрсетілетін қызметтерге жауапты мамандар штаты бөлінді. Арнайы жұмыс тобы жаңа жылдағы алғашқы жиында өткен жылға атқарылған жұмыстарын пысықтады. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің тапсырмасымен биыл қаңтар айынан бастап құпия сатып алушы қызмет жасақталды. Онда департамент пен мемлекеттік емес ұйымдар бірлесіп, қоғамдық бақылауды күшейту мақсатында мемлекеттік мекемелердегі заң бұзушылықтарды анықтайды. Шара аясында Қарағанды коммерциялық колледжі, Халықаралық бизнес академиялық бизнес колледжі және Қарағанды медициналық техникалық колледжі оқу орындарындағы келеңсіздіктерді айқындады. Сондай-ақ құпия тексеріс барысында білім мекеме қызметкерлерінің білімінің төмендігі, тиісті ережелерді сақтамау әрі жұмысшылардың құқығын қорғау бойынша ағарту жұмыстары жүргізілмегендігі байқалған. Чиновник, бюрократ не обращает на народ внимания. Қоғамда шенеуніктер, бюрократ халыққа назар аудармайды. Қалай болса солай қызмет көрсетеді. Тағы да басқа да сондай ұғымдар қалыптасқан. Осының бәрі мемлекеттік қызметтің деңгейіне әсер етеді. Сіздердің тынымсыз жұмыс жасап жатқандарыңыз халыққа ешқандай қажеті жоқ. Сондықтан өз міндеттеріңізді дұрыс орындап, халықпен жақсы қарым-қатынас жасаңыздар. Мемлекеттік қызметтер көрсету мәселелері жөніндегі ведомствоаралық жұмыс тобы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департамент жанынан 2017 жылы құрылған. Онда депутаттар, қоғам белсенділері, құқық қорғау органдарының өкілдері, кәсіпкерлер бар. Ведомствоаралық жұмыс тобы отырыстарын барлық аумақтарды видеоконференция байланысына қосу арқылы өткізіледі. 2017 жылы жұмыс тобы мониторинг жүргізіп, тексеріс шараларының қорытындысы бойынша өрескел заң бұзушылықтар анықталған мекеме басшыларының есептері тыңдалды. Онда мемлекеттік қызметтер көрсету заңдылығы бұзылған үшін 9 лауазымдық тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. 2018 жылдың 5-ші қаңтарында Бұқаржырау ауданының тәртіптік кеңесі, Бұқаржырау ауданының жер қатынастары бөлімі басшысы Ерлан Мәдинетовтің өз қызметіне сәйкес жұмыс жасамағандығын қарастырды. Шара барысында бұрынғы қызметінен бас маман деңгейіне төмендетілді. Өткен жылы мемлекеттік мекеме қызметкерлерімен қоса жоғары оқу орын ұжымдары сандық электрлік қолтаңбаны қолдануға меморандумға отырып, бүгінде 9000-ға тарта студент пен оқытушы сандық электрондық қолтаңбаны пайдалануда. Сонымен қатар жиын барысында өз қызметін жоғары деңгейде атқарған ведомство мүшелері марапатталып, сыйақылар табысталды. Оның ішінде мемлекеттік қызметтер көрсету мәселелері жөніндегі жұмыс тобының мүшесі, бірінші Қарағанды телеарнасының директоры Ержан Мақатов та бар. Жаңабек Нар, Ержан Алипов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Математика ғылымдар патшасы. Бүгінде мектеп мұғалімдері аталмыш пәнді оқыту барысында оқушылардың функционалдық сауаттылығын арттыруға баса назар аударады. Соңғы 3 жыл бойы облысымызда біздің айналамыздағы математика атты әлеуметтік педагогикалық жоба жүзеге асырылып келеді. Оның басты мақсаты бастауыш сынып оқушыларын зияткерлік дағдыларын дамыту, математикаға деген қабілеттерін және қызығушылықтарын арттыру болып табылады.
Жоба аясында қалалық білім бөлімінің ұйымдастыруымен нөмірі 92-ші гимназия қабырғасында Шытырмандар қалашығы атты 4-ші сынып оқушылары арасында пәндік олимпиада өтті. Мектепшілік кезеңнен іріктелген 54 оқушы 80 минут бойы тесттік тапсырмаларды орындады. Үздік ұпай жинағандары жеңімпаз атанып, жарысқа дайындап әкелген ұстаздарымен бірге қалалық білім бөлімінің алғыс хаттарымен, сыйлықтарымен марапатталды. Біздің айналамыздағы математика жобасы аясында оқу жылының басынан бірнеше шара ұйымдастырылған, әзірге тәжірибе жүзінде енгізілген бағдар Ламадан ұстаздар қауымы үлкен нәтиже күтеді. Қазіргі таңда математикалық функционалдық сауаттылықты арттыру мақсатында біз жұмыс жасаймыз. Мына біздің бүгінгі өткізіп отқан Шытырмандар қалашығы байқауының тапсырмалары 50% балалардың логикалық қабілеттерін дамытуға арналған. Ал Еврика тұрмыстық техника дүкені өткізген жаңа жылдық жеті таңғажайып атты акциядан қарағандылық тұрғын автокөлік ұтып алды. Өткен жылдың қараша айында бастау алған акция 28 қаңтар күні қорытындысын жасап, бағалы сыйлықтардың ұтысы ойнатылды. Еврика дүкені жүлдеге теледидар, телефон және басқа да тұрмыстық техникаларды тіккен. Ал сыйлықтардың ішіндегі ең бастысы Renault Captur автокөлігі болды. Еврика компаниясы тұрмыстық техника саудасымен 17 жылдан бері айналысып келеді. Компания бұл салада отандық нарықта көшбасшылардың біріне айналды. Бүгінде Қазақстанның 8 қаласындағы мамандандырылған дүкен сауда желісіне қосылған. Аталмыш шара Қарағандыдағы сауда орталығы филиалы ашылғаннан бері өткізілген ең үлкен акция екен. Өзім ойлаймын, бір 10 мың, 15 мың адамдай болып қалатын шығар, өйткені өздеріңіз білесіздер, 28 қыркүйектен бастап өзі ашылған тәуір болды. Сондықтан көп адам енді басқа дүкендер сияқты әлі көп адам біле қоймайды. Осы акциямен енді адамдар уже көріп, өздері уже тартыла бастайды шығар деп үміттенемін. Бас жүлде Renault Captur көлігі 50 жастағы Райхан Сабитоваға бұйырды. Жолы болған қарағандылық былтыр қарашада басталған акцияға қатысқанда автокөлік ұтып аламын деп мүлдем ойламағандығын айтады. Жаңа жылда осында күтпеген әр тамаша сыйлық болғанына өте қуанышты. Телефоныма звонок келіп, енді осының алдында мен смс алған болатынмын осы жайында, бірақ сенбедім енді бұндай ұтыс болатынын. Әрине қуаныштымын, толқып тұрмын. Әрине енді білмеймін не айтарымды. Барыңызға рахмет. Ал тағы бір қатысушы Талғат Алшынбай теледидар ұтып алды. Бұл жас жігіт Еврикадан бірнеше рет тауар сатып алған. Оның пікірінше, дүкендегі заттардың бағасы да қолжетімді, сапасы да жоғары. Сондай ақ мекеме мамандары да жоғары дәрежеде қызмет көрсетеді. Примерно 20 күн бұрын 2 бытовой техника сатып алдым. Сосын айтты, онлайн видта болады, последний сан цифрмен ойнатылады, қарап отырасыздар деп. Сосын бүгін келіп қарап отырдым, сол бойынша осы телевизорды отырып тұрмын. Өте қуаныштымын. Бағалы сыйлықтарды акцияға қатысушылар ғана емес, көңілді ойындарға атсалысқан талантты балалар да иеленді. Шара соңында әрбір акцияға қатысушыға Еврика дүкенінің тауарын жеңілдікпен алатындай 5000 теңгелік купон тапсырылды. Дүкен иелерінің айтуынша, бұл соңғы мерекелік акция емес. Әлі алда Наурыз мерекесінде де бағалы сыйлықтар акцияда ойнатылмақ. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кәсіпқой футболдың жаңа маусымына дайындықтарын бастап кеткен қарағандылық Шахтер Түркия елінде литвалық Стум Брас командасымен жолдастық кездесу өткізіп жеңіске жетті. Ойын 3-1 есебімен кеншілердің пайдасына шешілді. Шахтердің бас жаттықтырушысы алаңға команда сапын жаңадан толықтырған ойыншыларды да шығарып, олардың біліктіліктерін байқады. Жолдастық кездесуге келісім берген жерлестеріміздің қарсыластары жайлы айтып өтер болсақ, Стум Брас ұжымы осал командалар қатарынан емес. Бұл команда өткен маусымдағы Литва чемпионатының жеңімпаздары. Сонымен қатар Балтық елдерінің өкілдері мәскеулік Динамо командасымен бақ сынасып, 0-0 есебімен тең түскен болатын. Ал жерлестерімізбен өткен кездесуді литвалық ұжым сәтті бастап, ойынның 21-ші минутында есеп ашқан болатын. Бірақ бұл қуаныштары ұзаққа созылмады. Себебі араға 5 минут салып, Айдос Таттыбаев есепті теңестірді. Соғылған голдан шабыт алған жерлестеріміз 30-ші минутта есеп айырмасы бойынша алға шықты. Ойынның 2-ші бөлімін кеншілер ұжымы жақсы қарқынмен бастады.
өзіне берілген тамаша мүмкіндікті Михаил Габышев тиімді пайдаланып, есепті 3-1-ге жеткізді. Кездесудің соңғы минуттарында Шахтер командасына әрі есеппен жеңіске жетуге мүмкіндік болған еді. Бірақ литвалық қақпашы айып алаңынан бағытталған соққыға төтеп берді. Осылайша бұл кездесу 3-1 есебімен жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүріңіз.